Маңғыстау облысына саяхатымды одан әрі жалғастырамын. Біз келіп жеттік жұмбақ тастар мекені. Міне осылай қирай береді. Демек іші расымен жұмсақ. Күн қараңғы болып көрінуі мүмкін, бірақ түскі сағат дәл қазір 11:30. Қаншамасы көміліп жатыр. Мінекей. Типа, кто пролезет в эту щель, загадывает желание исполняется. Мына жардың шетінде құламай тұр. Былай қарасаң қаншама тонна тас бұл. Дәл осы жерде жер астында мешіті бар дейді. Қабырғадан ойылып жазылған жазу бар екен. Қалайсыздар достар, Маңғыстау облысына саяхатымды одан әрі жалғастырамын. Бүгін тағы бір жұмбақ мекенге барамын. Ол Долина Шаров, яғни жұмбақ тастар мекені. Бұл жерге қатысты да әлі нақты деректер жоқ. Ол жұмбақ тастардың қалай пайда болғаны туралы тіпті әлем ғалымдары әлі тоқ етерін айта алмай келеді. 1000 рет естігенше бір рет көрген дұрыс. Қазір сол жерге бара жатырмыз. Автобус келіп тоқтады. Hazır oynayınız. Nasıl? То есть куда? Бабушка Наталья. А вот здесь. Здравствуйте, проходите. Так, вы у нас Ерке Буланда. Бүгін де адам толы екен. Тағы да жолға шығамыз. Каспий теңізінің бойын жағалап бара жатырмыз. Жолда аздаған үзіліс. Бір шаруа қожалығы бар екен. Соған тоқтады. Тамақтанып алуға болады. Бұл шайхана. Алдына жақта дәретхана. Маршруттың тең жартысын артта қалдырды. Шамалы жүрек жалғап алдық. Енді сапарымызды жалғастырамыз. Күн бұлттан жетті. Жаңбыр жауып кетпесе екен деп тілеп Ура! Біз келіп жеттік. Мінекей жұмбақ тастар мекені. Айтпақшы достар, айта кетейін, Ақтау қаласынан бері қарай тура 2 сағат жүріп келдік. Қарыдай шашылған мына тастарды адам қолымен қашаған сияқты, бірақ олай емес, мүлде. Кәдімгі қатты тас, таудың тасы секілді. Қазір қақ ортасынан бөлінген тастар бар, солардың қасына барып көрсетемін. Ғалымдардың айтуынша, бұл тастардың іші борқылдақ, яғни сырты өте қатты болғанымен іші жұмсақ деседі. Қазір көреміз оны да. Мұндағы шарлардың көлеміне келетін болсақ, кейбір шарлар тіпті алақанға да сыйып кетеді, ал енді бірінің ені 3 метрге дейін жетеді екен. Тастардың барлығы да шар тәріздес, доп-домалақ болып көрінеді, бірақ кейбірінің пішіні жан-жануарлардың, адамның бейнесіне келеді.
Мынау аюдың басының бейнесі. Құдды бір адамдар келіп жасап қойған сияқты, бірақ бұл да табиғаттың туындысы. Ал мына тас шошқаның бейнесінде. Бұл шарлардың пайда болуына қатысты сан түрлі болжам бар. Оған қазір сәлден соң тоқталамын. Қою қара бұлт келе жатыр. Күн қараңғы болып көрінуі мүмкін, бірақ түскі сағат дәл қазір 11:30. Кішкене қар да жауа бастады. Суықтап кетті шыны керек. Мына жерде көліктің ізі жатыр. Шамасы бұл алқапқа да көлікпен кіруге болады екен. Міне кейбір тастар қақ ортасынан жарылып, астау сияқты жатыр. Күн кішкене жаратылған сияқты. Өте керемет көрініс. Міне осылай қирай береді. Демек, іші расымен жұмсақ. Ал мына жерде грек жаңғағы пішіндес тас жатыр. Сырты әбден мүжіліп біткен екен. Ішіндегісі бөлек шығып қалған. Bunu неке. Мен бұл жерге келмес бұрын әлеуметтік желіден сан түрлі ақпараттар қарап іздеп көрдім. Соның ішінде бір ерекше сурет көрген едім. Қақ ортасынан жарылған тұтас тас бар, екі бөлігі де қирамаған. Мен соны таптым, және ол міне мына тас. Тастың жарты бөлігі, ал екінші жарты бөлігі мінеки. Қаз қалпында сақталып тұр. Дәл осы жерде туристердің көпшілігі ерекше суреттер түсіреді. Мен де соны түсіріп көрдім. Мінеки. Типа, кто пролезет в эту щель, загадывает желание, желание исполняется. А еще кто пролезет? Бұл жұмбақ тастардың пайда болуына қатысты әңгімені жалғастыратын болсақ, сан түрлі болжам бар деп айттым жаңа ғана. Солардың бірі, кейбір ғалымдардың айтуынша, бұл тастар метеориттер. Ал енді бірінің айтуынша, бұл байырғы теңіздің түбі, теңіздің түбіндегі тастар. Уақыт өте осындай пішінге енген деседі. Ал енді бірі, бұл динозаврлар дәуірінден қалған жұмыртқалар дегенде болжам бар. Тек қана қазақстандық ғалымдар ғана емес, әлемдік ғалымдар да сан мәрте рет келіп зерттеулер жүргізді. Солардың бірі бұл тастарды тау жыныстарының опырылуы, үгітілуі салдарынан болғанын айтады. Енді бірі жер сілкінісі салдарынан пайда болған алға тартып отыр. Дөңгеленіп жатқан тастардан бөлек, мына жерде жердің астында қаншамасы көміліп жатыр. Мінеки. Бұның бәрі шаш тәріздес тастар жердің астында көміліп жатыр барлығы. Тағы бір ерекше тас бар. Ол міне мына жардың шетінде құламай тұр. Бұлай қарасаң қаншама тонна тас бұл. Бірақ жардан құламаған. Және оны еш нәрсе тіреп тұрған жоқ. Биіктігі де тіпті менің бойымнан да ұзын. Ал мына шардың сыртқы қатты қабаты толығымен түсіп қалған, тек ішкі қабаты ғана қалған. Бұл тас сонысымен ерекше. Ал мынау кішкентай шарлардың бірі. Бұны аяқпен
домалатуға болады. Мүлде қирамай қаз қалпында сақталған шар. Тұтас күйінде тұр бұл әлі. Мұнда қирамай тұтас күйінде сақталған шарларды кездестіру қиын негізі. Мінеке түйенің бейнесі. Жаңа көрсеткен түйенің бейнесінің тура үстіне шығып тұрмын. Ой, тут страшно идти-то, кстати. Да ладно. Далеко не упадешь, ничего страшного. Да! Добрые вы, добрые! Барлығы келіп, осы түйе бейнесінің үстіне шығып суретке түсіп жатыр. Ой, спасибо. Не хотите катать сюда, да? Голову на мне тоже не надо. Аха. А то я иду, если Бұл жек көп биік емес. Только на горбе. Жанар, аккуратно. Ага. Siz gitmek sonunda. Дәл осы жерде жер асты мешіті бар дейді. Қазір соны көруге бара жатырмыз. Тура мына түйе пішіннің астында екен. Ескелді көбейген әулие деп жазылған екен. Подожди, ты, ну тебя. Пошли, не бойтесь. Бисмилля деп кірейік. Сейчас. Смотрим сюда, куда я сейчас посветил. Сюда смотрим. Вот это видите? Увидели? Это знаете кто? Это гекконы. Если вы сейчас возьмете его в ручки, то он у вас в руке оставит свой хвостик, свою лапку и убежит дальше. А она у него снова вырастет. Это их дом. Қабырғада ойылып жазылған жазу бар екен. Араб тілінде де жазылған. Потом все эти Және қазақша жазылған. Жаңа айтып өткендей, кейбір тастардың көлемі алақандай ғана деп, сол тастарды кейбір туристер естелікке өздерімен бірге алып кетеді екен. Бірақ енді осы бірер жылдан кейін, бәлкім биылдан да бастап шығар, жоспарланған екен бұл жерді қорғауға алу. Енді бұл жерден тастарды алып кетпек түгілі, тастарды қозғауға, үгітуге мүлде тыйым салынады екен. Бір жағынан дұрыс деп ойлаймын, мынадай табиғи жәдігерді қорғауымыз керек. Әзірге рұқсат бар кезде мен мынадай кішкентай шардың бір бөлігін өзіме естелікке алып бара жатырмын. Бұл жерде тасбақалар өте көп дейді. Жалпы мына тастардың өзі тасбақаның бейнесіне ұқсайды ғой. Сондықтан тасбақалардың барына менің ешқандай күмәнім жоқ. Мына жағында тағы бір әсем табиғат. Мына таулар өте ерекше. Достар, қазақ тілінің дамуына, қазақша контенттің дамуына және отандық туризмнің дамуына үлес қосқыңыз келсе, каналға тіркеліңіз, комментарий қалдырыңыз, лайк басыңыз. Сонда видеоның таралымы көбейеді. Мына жерде туристік объектілердің атауы және қанша қашықтықта жатқаны жазылған. Бозжыра 223 километр, Абақтысай 45. Мен алдағы уақытта Қазақстандағы басқа да жұмбаққа толы жерлерге барамын, түсіремін, сіздерге көрсетемін. Бізбен бірге болыңыздар. Рахмет.